Қазақстан әскерінде енді ақылды камералар орнатылады. Бұл туралы қорғаныс министрінің орынбасары Дархан Ахмедиев айтты. Ақпарынша бүгінгі таңда әскери бөлімдер толық бейнебақылау құрылғыларымен қамтамасыз етілген. Алайда олардың ақпараттық жүйесі әлсіз көрінеді. Ақылды камера қызметіне жасанды интеллектінің элементтерін кірістірген. Яғни бұл мекемеге кірген шыққан адамды көрсетіп қана қоймай, топ болып жинала қалса дыбыстық белгі беретін мүмкіндік қарастырылыпты. Министрдің орынбасары бұл бастама әскер дегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қолға алынғандығын жеткізді. Цифровойлар жаңағы бейне аналитика жасауға мүмкіндік береді. Аналогылар енді бұрында 10 жыл бұрын қойылған камералар ол бүгінгі күнге дейін де жұмыс істеп жатыр. Сондықтан олардың да ауыстыратын уақыттары келді.